Қарағандыда қоғамдық кеңес мүшелері қалаға бөлінген қосымша бюджетті бекітті. Биыл 1,5 миллиард теңгеге жуық қаржы үнемделіп, оның бір бөлігі мектептерге жөндеу жұмыстарына жұмсалады. Бұл қоғамдық кеңестің алға қойған жоспарларының бірі болатын. Айта кетейік, өткен оқу жылының аяғында олар қаланың білім беру мекемелерін аралап, күрделі жөндеу жұмыстары қажет мектептердің тізімін жасады. Бұл тізімге нөмірі 58-ші орта мектепте кірген. Биыл 2 миллион теңгеге білім ордасының шатыры жөнделді, жыл аяғына дейін терезелер ауыстырылады. Поехали посмотреть постоянно. Тұрақты комиссия мүшелерімен мектептерді аралап, қосымша қандай жөндеу жұмыстарының қажеттігін тексеріп шықтық. Сондықтан Қарағанды қаласының мектептерін қалпына келтіру жұмыстарына қосымша 23 миллион теңге бөлінді.